Zamandan zaman oralgan, dünya şürkün son algan, adıra kalgır buğunuz, kayırsız eken azaldan. Beyt ettim bu sözdü, kaygı şegip zamandan, zaman azıp ne kılsın, ay ornınan tuadı, kün ornınan şıgadı. Bunun bəri adamdan. Жырна өз ғұмыр кешкен кезеңдегі ел ішіндегі ахуалды, халықтың басына түскен ауыртпалықты, отаршылдық пиғылды арқау еткен Мұрат Мөңкеұлы 19-шы ғасырдың екінші жартысы мен 20-шы ғасырдың басында өмір сүрген арқалы ақын жыр дүлділі. Ақын шығармалары өзі өмір сүрген қоғаммен біте қайнасып жатыр. Оның өлең жырларынан халықтың үні мен елдің мұң зары естіледі. Я 19-шы ғасырда қазақ әдебиетінде сосын көршілес қырғыз ағайындардың әдебиетінде бізде зар заман, оларда заман деп аталатын сондай ағым болды. Бұл ағымға енді себепкер болғаны Ресейдің отаршылығы ғой. Орыстар келіп қазақтың жерін алып баратын жер басатын тау қалмаған уақытта сосын көшпенділік мұраттарымыз керіп, оның орнына отаршылықтың үлгілері келе бастаған кезде, сосын біреуге бодан болып отырғаннан кейін елдегі билік жүйесі ауысып, баяғы хандық, сұлтандықтың ізі жоғалып, қара мен төре теңелген уақытта. Енді сонда елдің ішіндегі бір сондай өтпелі ауыр қиын кезеңде дүниеге келген осы сол уақыттың жағдайды сөзге түсіріп айтқан әдебиетіміздің көрінісі ғой. Жүз жылға созылған зар заман дәуірінің ақындары халықтың басына түскен қайғы қасіретті жырлады. Әсіресе Мұрат Мөңкеұлы өмір сүрген кезең патшалық отаршылдық саясаты дәуірлеп қазақ жерінің нағыз талауға түскен шақ еді. Бұл кезде патша үкіметі реформалар жасап қазақ жеріне орыс шаруалары көптеп қоныс аударып жатты. Ел билеу жүйесіне өзгеріс енгізіліп халықтың салт-дәстүрінің жолы кесілді. 1868 жылы шыққан жаңа низам заңы дала қазақтарын зорлық пен зомбылыққа ұшыратты. Мұраттың жырлары әсіресе мынау орыстың жаңа низам деген заңы болды. Біздің жерімізді иемдену, қазақтың жерін иемдену, оның жерін суын тарту үшін елді басқарудың жаңа заңын шығарып болыстық деген әртүрлі ел басқару хандық деген дәуірлердің бәрі кетті. Мінекей біздің жерімізге бірінен соң бірі орыстар келе бастады. Мінекей осындай осындай жерімізді тартып алып жайықтың жағасын су нулы жерлердің бәрін жайылымдардың бәрін тартып алып қазаққа қорлық көрсеткен. Осының бәрі нағыз керемет жаңағы өзінің тұғырынға мінген ақын болған кезінде олардың бәрі Мұратқа қатты әсер етті. Зар заман деген 19-шы ғасырда өмір сүрген Шортанбай ақынның заман халін айтқан бір өлеңінің аты. Шортанбайдың өлеңі ілгергі, соңғы ірі ақындардың барлық күй сарынын бір арнаға тұтастырғандай жиынды өлең болғандықтан, бүкіл бір дәуірде бір сарынмен өлең айтқан ақындардың барлығына зар заман ақындары деген ат қойдық. Бұл кезеңдегі қазақ әдебиетін заңғар жазушы Мұхтар Әуезов осылай сипаттаған. Мұраттың өмір сүрген кезеңі біздің алғашқы ағартушылар дейміз, Шоқан Ыбырай Абаймен қатарлас. Дәуірі бір, заманы бір. Ал енді осы заманда, осы қайнауда Мұраттың шығармашылығы қалай көрінеді? Мұраттың шығармашылығы біз кейін 60-шы жылдары, 70-шы жылдары әдебиет тарихына енген жыраулар поэзиясын жиынтық секілді. Бәрі сонда көрініс тапқан. Соның жаңағы реңкі, замана реңкі, сонымен бірге жаңағы ырғақ, мынау өзі өнердің ішкі құдіреті, соның бәрі көрініс тауып отырады. Мұндай ағым тек қана қазақ әдебиетіне ғана тән емес. Зар заман ырчылары дейтін ағым қырғыз әдебиетінде де болды. Қырғыздың әдебиетінде Қалығұл Байұлы, Арыстанбек Билашұлы, Молдақылыш Шамырханұлы, Алдаш Молда деген секілді ақындар бар. Содан кейін сол сияқты қарақалпақ әдебиетінде де мынау Бердақ, Жиен Жырау, бұлар ешқашан бір-бірімен кездеспеген адамдар. Бұлардың осындай бір тектес шығарма тудырған, бір тектес бұлардың бәріне өлең жаздырған нәрсе, фактор бұл заманды сезіну ортақтығы.
Бұлардың бәрінің басына да біркелкі қауіп-қатер түсті. Бәрі де отаршылдықтан зардап шекті. Бұл кезең туралы жазушы Сәбит Мұқанов. Жер отарлаудың мәнісі қазақ даласына ішкі Россиядан переселендерді қаптатып, жиілетіп, орыс шаруа поселкаларын орнату, қазақтың бар құнарлы жерін переселендерге беру, сөйтіп, жерге мал бағумен ғана кәсіп еткен қазақ халқын мал отынан айырып, қазақты кедейлендіру, содан кейін аздырып, тоздырып, ұлттығын, елдігін жою деп жазды. Халқымның салтанаты еске түссе, жүрегім жалынбайды, отта жегеді дейді. Бұрынғы хан заманындағы, қазақ хандығы заманындағы дәуірде еске алады. Әсіресе күнбатыстан келе бір кәпірді бұқыржап айтқандай, сонау жаңағы күнбатыстағы алып мемлекеттің державаның ұлы далаға ауыз салғаны осы Мұрат Мөңкеұлының шығармасында толық айтылған. Көкжалдар көзін салар деп мен заманнан қорқып барамын дейді. Олар іштеген аямайды, отаршылдар. Олар бүкіл қазақтың малын елінде де су ішкізбеді, жайықтан да су ішкізбеді. Көрмегенді көрсетті. Міне осының бәрі Мұратта тұр. Мұрат Мөңкеұлы қазақ жері талауға түсіп, отаршылдықтың ойранына айналған жылдарда халқына ұран тастады. Үш қиян, Сарыарқа, Қазтуған, Толғау дастандарында ел жағдайы мен жер жағдайын байланыстыра жырлап, ата дәстүрінің үзіліп, ата қоныстың қадірі кетіп, өлкенің тоз-тозы шыққанын сөз етті. Ағиық ақын айбынды жырлар арқылы озбыр саясатқа қаймықпай қарсы тұрды. Ата бабаларының қасық қаны қалғанша қорғаған жерін отарлаушыларға таптатқысы келмеді. Патша жендеттеріне деген өшпенділігі кеудесіне сыймай жыр боп қойылды. Үш қиян толғауында Еділді тартып алғаны, етекке қолды салғаны, Жайықты тартып алғаны, жағаға қолды салғаны, Ойылды тартып алғаны, ойдағысы болғаны деп күйінсе, Сарыарқа толғауында әуелі жеңіп орыс Еділді алды, Сарытау Аштарханның жерінде алды, артынан Еділден соң Нарынды алды, Тоғайдың ағаш, қамыс, талынды алды деп ашына жырлады. Мұрат Мөңкеұлының ең керемет шығармасы ол сол заманның эпопеясы деуге болады, шежіресі деуге болады. Ол үш қиян. Анау Еділдің бойы қанды қиян, Жайықтың бойы майлы қиян, Маңғыстаудың бойы қанды қиян деп осы үш қиянды айтқан. Отаршылдардың қазақтың тілін, дінін, жерін, суын берекесін кетіретіндігін ең керемет түсінген. Білімдарлығы да, білгірлігі де, шежірешілдігі де, дәуірдің жаңағы бүкіл философиясында терең түсінгендігі осы үш қиян және басқа да толғауларында керемет айшықталған. Сонда бір түрлі осыны көз алдымызға елестетіп отырғанда етекке қолды салған, жағаға қолды салған және ойындағы солған адамға біздің өзіміздің туған жерімізді қазақтың даласын бір адам сияқты бейнелейді де сол адамға қиянат көрсеткендей, зорлық көрсеткендей суретті көз алдымызға елестетті. Жырыны оқып отырсаң адамды қатты әсер етеді, оқырманға қатты әсер етеді. Оның жүйкесіне әсер етеді, оның сезіміне, жүрегіне әсер етеді, жүрегіңді сілкіп-сілкіп алғандай болады, жұлқып-жұлқып алғандай болады. Оның осы жырларының осындай өткір болуының себебі Мұраттың өзінің мінезі сондай өткір болған. Әйтпесе, мінезі өткір болмаған адам анандай өткір жырлар тудыра алмайды ғой. Оны біз Мұраттың өзінің тілінен байқаймыз. Ал енді былай өмірге келетін болса, сенің жаныңды алғаны, сенің жаныңа қол салғаны, сенің бір ең ыстық, сен үшін қадірлі дүниені жаңа тасталқан етсе не болады деген ар жағында сұрақ тұрады. Мұрат соған өз деңгейінде өзінің аясында жауап береді және ашша да айтады. Жетелі деңгейді айтады. Осының барлығы да біз Мұратпен, Мұрат заманмен бүгінгі заманның арасында содан кейін барып жалпы мемлекетшілдік, ұлттың мемлекетшілдігі сынға түскен дәуірлерде Мұрат әрқашан көкейкесті болғандығын көреміз. Ақынның тұжырымы бойынша адамның азуы заманға емес, керісінше заманның азуы адамға байланысты.
Мұрат өлеңдерінде ел берекесі қашқаны, бітімгерлік бәтуаның бұзылғаны айтылады. Мәселен, ақын былай деп жырлайды. Адамның азған белгісі, екі кісі дауласса, тату бол деп айтпайды. Екі айыры барасын, арасынан паралған мұсылманның баласы. Қашуды қойды арамнан, шапағат қайыр қалмады, жақын жуық шараннан. Өлеңдерінің әр біреуі жатқан тарих. Мысалы, Үшқиян, Сарарқа, Қарасай ғази, және басқа да шығармалары толып жатқан, оның әр біреуі кәдімгі дастанға бергісіз. Мысалы, мынандай бір керемет сөзі бар. Мен қауіп еткенін айтамын. Ақ қорықтай иілген кейінгі туған баланың ұстайма деп білегін, шаяма деп жүрегін, шашын мұртын қойғызып, ашы суға тойғызып, бұзама деп іреңін. Әдіра қалғыр заманның мен жаратпаймын сүрегін дейді. Қандай бүгінгі заманды, тонау арғы ғасырда 1800 жылдар өмір сүрген адам осы біздің 20-ші ғасырды, 21-ші ғасырды суреттеп кеткен ғой. Мұрат ақын отарлаудың нәтижесінде халқының асыл қасиеттері жойылып, жас ұрпақ теріс тәрбиеленіп кетпес пе екен деп қауіптенеді. Жаңа қоғамның өзгерістері рухани дамуына кедергі келтіріп, халық ұлттық дәстүрден ажырап қалмас екен деген күдік ойлайды. Сол себепті де жырау, торығу, өткенді көксеу сарынымен жырлады. Өзі Мұраттың ерекше шығармалары меніңше бұл Үшқиян, сосын Сарарқа. Осы жерден оның терең тарихты білетіндігі, сосын үлкен елдік ауқымда ойлай алатындығы көрінеді. Мысалы, Үшқиянды алып қарасаң да, Сарарқаны алып қарасаң да, қазақтың хатқа түспеген ауызша тараған тарихының жаңғырығы тұр. Сосын сондай керемет өткенді аңсау мотиві дейміз ғой. Сол дәуірлер қандай ғажап еді, енді елдің елдігі іргесі бұзылмаған, қаймағы кетпеген дәуірлер ғой. Өрлеп тұрған кезі түрк халықтарының. Соны бір еске алғандай, жаңа соған деген сағыныш көрінеді оның жырларынан. Ақын жырларында елге жайсыз кезең келе жатқанын, көшпенділік салтына жат құбылыстардың өмірге дендеп ене бастағанын аңғартады. Қазтуған атты жырында қынама бешпент киерсің, арбаға мәстек жегерсің, үй басыңа мал санап, адамға ақша төлерсің деп келеңсіз келешекке деген қарсылығын білдіреді. Осылардағы тарихи тұлғалар, сосын әртүрлі ұғымдар. Енді тарихқа байланысты бұл жерде аса маңызды жеті ру дейтін, жеті жұрт дейтін ұғымы бар, жеті жұрт. Бұл жеті жұрт дейтін, бұл жерде жұрт деп Мұрат жаңа қазақтың көшіп кеткен жұртын айтып тұрған жоқ. Жаңағы киіз үйді жығат, киіз үйді алады да жаңағы түйеге, түйе арбаға тиеп көше береді, жаңағы жайлау іздеп. Ол емес. Бұл жерде жұрт деп халықтарды айтып тұр Мұрекен. Осы жеті жұрт ұғымы өте көп кездеседі. Яғни бұл жерде Мұраттың айтып тұрғаны жаңағы Алтын Орда ыдырағаннан кейінгі халықтар. Сол мысалы бұл кісінің бір елдік тұтастық бүтіндік ұғымды ойлай алатындығының бір көрінісі мына Сарарқа деген толғауы. Жалпы Сарарқа деген ұғымды біз қазір бір тар ұғымды, бір географиялық шектеулі өлке есебінде түсініп жүрміз ғой. Солай ғой Сарарқа деген кезде. Ал ол кездің қазақтың ұғымында ол басқаша болған санасында. Бұл Сарарқа деген ұғым мысалы қырғыздың Манас эпосында да Сарарқа. Көкше хан деген бар, соның елі ол Сарарқа қазақтың мекені. Сонда Сарарқа деген ұғым бұрынғы бүкіл қазақтың даласын білдірген. Сондықтан да қазақтың әр жерінде Сарарқа деген атаумен сондай шығармалар дүниеге келген. Мұраттікі де солай. Мұрат Мөңкеұлы 1843 жылы қазіргі Атырау облысы Қызылқоға ауданы Қарабау ауылында дүниеге келген. Әкесі Мөңке кедей, қарапайым шаруа адамы болыпты. Ал анасы 40 жылқы, әрі әнші, әрі ақын, өнерге жақын болған деседі. Алайда ақынның шыққан тегіне, әулетіне, өмірбаянына байланысты әртүрлі деректер бар. Көп уақыт бойы біз Мұратты Қарабауда туған деп келдік. Тарихта солай жазылды. Бірақ біз аяқ астынан бұдан 4 жыл бұрын ол кісінің туған жері Қарабаудан 20 шақырым жердегі Ащысай алабында екенін білдік. Оған кездейсоқ
kap bulduk. Sol arada arjağında bir ülken eskertkisi siyaktı. Bir nerse bizde özüne bağırıp tarttı. Soğan barıp karasam, arka siyaktı ornatılgan kezinde. Şimdi jana mıramırmen jazgan Murat Mönkülünün tuğan yerine ornatılgan eskertkisi eken. Мүмкіннің үлкен ұлы Матай өз тұсында жұртшылыққа белгілі ақын болған деседі. Бірақ кейін ол Мұраттың ақындық даңқының көлеңкесінде қалып қойған секілді. Ал Мұраттың бойындағы ақындық қасиет бала жасынан байқалады. Сол қой бағып жүрген кезінде Барақат дейтін елдің әкімдерінің бірі сол қойдың қой бағып жүрген баланы өтіп бара жатып, ойнайды қарасуда құтыбалық. Жолықпай мына балаға құтылалық. Tompağında, koşağında jügüresin, əkende künü birin jütüp aldı. Ulbada onu yesip kalıp, Barakat'a birden jawap beredi. Oynaydı, Karasu'da kutup alıq. Jolukpay, sizge biz de kutup alıq. Tayranda, at üstünde sizinle jürsüz, ağandı künü birin jütüp aldı. Sonun şoşıp ötken alıgın Barakat, el əkimlerinin biri, oybay, Mınabada da bir ağındık kasiyet var. Sonunda bunu tərbiyeli görüp. Деп ана ағасына келіп айтады да, сен ақындыққа тәрбиеле бұны дейді. Содан қой бағуды қойып, бұл ел аралауға шығады. Ақындық халық арасында, ауыл арасында өлең шығарып жүреді. Осыдан кейін бала Мұрат айтысқа ден қояды. Ойын сауыққа араласып, сал серілерге ілесіп, жиын тойлардан қалмай айтысқа түсе бастайды. Ал ақын деген атаққа ие болу үшін сол кездегі қазақ дәстүрі бойынша бірнеше белгілі ақынмен айтысып, сыннан өту қажет еді. Жас ақынды сөз өнеріне сол кездегі айыр тілді шешен, қарағылды қақ жарған әділ би, қол бастаған батыр Есет Қараұлы баулайды. Айтыстарға дайындайды. Өйткені Есет би Қараұлы бұл да Мұрат сияқты, Шортанбай сияқты, Дулат сияқты бес ғасыр жырлайды. Біздің әйгілі поэзия антологиясына кірген сол жыр жүйрігі. Сол Есет би Мұратты жасынан дайындайды. Мысалы былай деп айтады, сен анау Еріш ұруының ақынымен айтысасың, болмаса Ысықпен айтысасың, болмаса Тамамен айтысасың, болмаса тағы басқа да рулардың ақындарымен айтысқан кезде сол рудың бетіне салып болып жүрген, бетіне таңба болып жүрген бір кемшіліктер болады ғой. Соларды жырға айналдырып айту керек. Айтқан кезде де олардың намысына тимей айту керек. Болмаса жеңу үшін шамалы тілді безеп айту керек. Сол тұрғыдан сол Мұратты жақсылап дайындаған. Мұраттың алғаш айтысып жеңген ақыны жыр жүйрігі жылқышы. Ол Мұратпен айтысып отырғанда, мен кімнен айтар сөзге қорғалайын, ойықтың тізгін үзген бұл-бұлымын деп өзінің оңайлықпен жеңіле қоймайтынын білдіреді. Ол кезде Мұраттың ағасы Матайда аймақтағы сөз аламанына қатысып жүрген белгілі ақын еді. Негізінде жылқышымен Матай айтысуы тиіс болған екен. Бірақ Мұрат ел ақсақалдарына келіп, біздің Матай ақын болғанмен жүрексіз, қорқақ, жөндеп айтыса алмайды, атаққа кір келуі мүмкін. Есет ұстазым жөн жосықты түсіндіріп, жол көрсетіп берсе, тәуекел мен айтысар едім деген көрінеді. Есет мұны құп көріп Мұратқа жөн сілтейді. Екі жақтың да өткен кеткен тарихын, тілге тиек болатын жайлардың барлығын саралап, сараптап айтып береді. Осыдан соң ұстазы Есеттің жөн сілтеуімен Мұрат жылқышы ақынды тізе бүктіріп жеңіске жетеді. Сосын Мұрат сол Есеттің үйретуімен оның үстіне өзінің қабілеті бар, айтысқа бейімділігі бар, алты ақынмен айтысқан, сол алты ақынның бәрінде жеңген. Мұраттың айтысқан ақындары жылқышы, мен айтысқан жылқышы деген ақынмен айтысқан, бала оразбен айтысқан, жаскелең ақынмен айтысқан, тыныштық деген ақынмен айтысқан, ізім шайырмен айтысқан, жан толы қызбен айтысқан. Осындай айтыстарының бәрінде де Мұрат жеңіске жеткен. Мұраттың жеңілген айтысы дейтін айтыс әдебиет тарихында жоқ. Әрине енді ақын болғаннан кейін оны одан да мықтылар шыққан болуы мүмкін, бірақ қолға тиген деректер, қолға тиген мәліметтер Мұраттың айтыста үнемі жеңілмегенін көрсетеді. Мұрат 1863 жылы 20 жасында бала оразбен, арада 5 жыл өткен соң жас келең ақынмен айтысады.
Осы үш айтыста да ұстазы Есет биден үйренгендерін кәдеге жаратты. Ел мен жердің шежіресін көкірегіне тоқып өскен Мұраттың ақындық қабілет қарымын жаңа қырынан танытқан оның жан толымен айтысы. Мұрат оның күйеуінің басы таз екенін меңзеп, шымбайына батыра былай дейді. Болғанда сары жұлдыз қаз келеді, қыс өтсе оған жалғас жаз келеді. Болғанша тапа талтыс ұйқыңғанбай, деп бедің хас әулие таз немені. Мұраттың басым түсіп бара жатқанын байқаған Жантолы күйеуіне бар, ақынды қадірлеп аттан түсіріп алып үйге шақыр дейді. Мұраттың тыныштық ақынмен қай жыл айтысқаны жөнінде нақты дерек жоқ. Дегенмен ақындар өз руларының батырларын, шежіресін ағайын ішіндегі қарым-қатынастар мен тұрмыс-тіршілікті сөз еткен. Ал ізім ақын Мұратқа сес көрсетіп, алдымнан келсең аламын, артымнан келсең шаламын, мен қарағасқа қабанмын, топтан торай шаламын деп төпелей жөнеледі. Сонда ширығып тұрған Мұрат, қабан болсаң шошқасың, шошқа болсаң торайсың, өзің торай болған соң менен несін сұрайсың деп жыр нөсерін төгіп-төгіп жібереді. Ізім сөз таппай жеңіліп қалады. Біз анау бүгінгі айтыс өнерін зерттеп жүрген адамдар осы Мұраттың жалпы айтыс өнеріндегі қолданатын шеберлік әдістерін анау өзінің сөзін өзіне пайдаланып содан әңгіме туындатып содан әрі қарай өрбітіп жаңағы соққы беруі бұл үлкен бір керемет тамаша әдіс. Ал енді Мұратты біздер жан жақты әлі де болса биік деңгейде дәріптеп алған жоқпыз. Ақынның қарсыластарынан басым түсетін себебі ел мен жердің тарихына жетік болған. Әр рудың батырлары мен билерін, мақтаулы адамдарын, әр жұрттың сүйегіне таңба болып есептелетін келеңсіз жайттердің жай-жапсарын жақсы білген. Тағы бір ерекшелігі уытты әзіл мен ащы мысқылға, сынап мінеуге шеберлігі. Ағартушы ғалым, алаш қайраткері Халил Досмұхамедұлы ол туралы: Мұрат қазақтың ру таласы, ру бәсекесі күшті мезгілде өсті. Мұраттың айтыстарынан алаштың түбіне жеткен ру таластарының, ру бәсекелерінің суреттері айқын көрінеді деп жазған. ...1908 жылы Қазандағы ағайынды Кәрімовтер баспасынан Мұрат ақынның Ғұмар қазы оғлына айтқаны деген кітап араб қарпымен басылып шықты. Бұл ақын шығармаларының алғашқы басылымы. Оны нақты кім әзірлегені жөнінде әзірге ешқандай мәлімет жоқ. Мұрат ақынның тұңғыш зерттеушісі алаштың ардақты перзенті Халил Досмұхамедұлы 1924 жылы Ташкент қаласынан Мұрат ақынның сөздері атты кітап шығарды. Мұрат ақынның шығармалары 1940 жылы Мәскеуде басылған «Песни Сипей» атты қазақ әдебиетінің антологиясында жарияланды. Мұхтар Мағауин 1978 жылы Мұраттың «Үш қиян» толғауының аудармасын Ленинград қаласынан шыққан «Поэты Казахстана» атты антологияға енгізді. Ал 1958 жылы Америка Құрама Штаттарының Дьюик университетінің профессоры Томас Густав Виннердің «Ресейлік Орталық Азия қазақтарының ауызекі шығармашылығы мен әдебиеті» атты кітабында Мұрат Мөңкеұлының өлеңдеріне талдау жасалды. Соның ішінде Мұрат Мөңкеұлының шығармаларына, толғауларына, атап айтқанда атақты «Үш қиян» толғауына талдау жасалды америкалық ғалымның көзімен. Енді бұл шетелде мұхиттың арғы бетінде бұл кітап жарық көріп жатқан кезде бізде Мұраттың тұлғасын, өзін, шығармаларын далдығын шығарып біздің елімізде кәдімгі жан жақтан тесіп жатқан болатын. Бұл сондай ауыр кезең, өйткені барлық қазақтың жалпы ұлттық мұрасына, соның ішінде Мұрат мұрасына да жайсыз кезең болатын. Сол кезде парадокс, шетелде осындай жинақ шықты, ішінде Мұрат мұрасын да қамтыған. Әдебиет пен өнерге үстемдік еткен Компартия Мұрат мұраларына идеялық жағынан зиянды шығарма ретінде қарады. 1947 жылы 21 қаңтар күнгі Қазақ СССР ғылым академиясының тіл және әдебиет институтының жұмысындағы саяси өрескел қателер туралы қаулыдан кейін Мұраттың өлең толғаулары оқулықтардан алынып тасталып, шығармаларын жариялауға тыйым салынды.
Алайда арада 10 жыл өткен соң орталық комитет қабылдаған қазақ халқының әдеби поэзиялық және музыка мұрасын зерттеудің сын тұрғысынан қарап пайдаланудың жайы және оларды жақсарту шаралары туралы қаулы әдебиет әлеміне сәл-пәл жылылық әкелгендей болды. Осыдан соң ғылыми теориялық конференция ұйымдастырылып, Шортанбай, Дулат, Мұрат ақындардың әдеби мұраларына баға берілді. Олардың ұстанған бағытына, ақындық тұлғаларына талдау жасалды. Мұрат бұл жалпы нағыла басқаларда секілді ұлттық масштабта ақын. Қазақ әдебиетінің тарихында жалпы қазақтың руханиятында үлкен орын қалдырған кісі ғой. Оның енді жырларының табиғаты басқашалау Дулаттан, Шортанбайдан. Бұл эпикалық жыршы. Бұл баяғы новелл дәуірінен қалған сарындарды сақтап, сол жырдың үлгісін өзінің заманы лайықтап жаңғыртып, сол тілмен сөйлеп қазақтың мұңын, жоғын халыққа жеткізген сондай үлкен сөз шебер. Еліміз тәуелсіздік алғанға дейін әдебиетіміздің тарихында ақтаңдақтар аз болған жоқ. Кейбір мұраларды жариялауға, зерттеуге тыйым салынды. Солардың бірі зар заман әдебиеті. Дегенмен 80-ші жылдардың аяғындағы жылымық кезеңінде ұлт тарихындағы ататалмай келген айтулы тұлғалардың мұраларын шығаруға рұқсат берілді. Сол тұста ғылымға келген жас буын әдебиетіміздегі осы ақтаңдақ беттерді зерттеуге құлшына кірісті. Мен әйгілі ғалым Зейнолла Қабдоловтың жетекшілігімен осы Мұрат мұрасын зерттедім. Әрине, Мұрат мұрасын алғаннан кейін маған Мұрат өмір сүрген Атырау өлкесіне жиі барып тұруға тура келді. Үнемі сол жақта жүріп, сол жақта ұзақ уақыт болып, бірталай мәліметтер қарап, орталық архивтен сол сияқты ұлттық ғылыми кітапхананың мәліметтерінің негізінде, сондағы жинақталған деректердің негізінде біз ғылыми жұмысты бастадық. Барлық дүниелерді Мұратқа қатысты не бар бәрін шығарып, сосын кейін ғылыми еңбек жаздық. 93 жылы Мұрат Мөңкеұлының әдеби мұрасы деген тақырыпта мен ғылыми еңбек қорғап шықтым. Сосын кейіннен ол жаңағы зар заман ағымы туралы үлкен докторлық еңбекке айналды. Әрине басқа да ақындардың шығармашылығын қарастырып, соның бәрін ортақтастырған ғылыми жұмыс болып шықты. Сол себепті Мұрат менің өмірімде үлкен рөл атқарады. Оны зерттеуді біз қай уақытта болса да жалғастыра береміз. Ол біздің таусылмайтын тақырыбымыз. Мұрат Мөңкеұлының мұрасы жайлы қазақтың көптеген белгілі жазушылары мен әдебиеттанушылары ой тұжырымдарын айтқан. Олардың қатарында Мұхтар Әуезов, Халел Досмұхамедұлы, Қажым Жұмалиев, Ысқақ Түйсенбаев, Қалиолла Сыдықовты атауға болады. Жалпы Мұрат мұрасын зерттелу деген кезде біз бір мәселені айтуымыз керек. Қазақтың белгілі мықты әдебиеттанушы ғалымы, фольклорист ғалым, Кеңестер одағының батыры Мәлік Ғабдуллин дейтін ағамыз болды. Мәлік Ғабдуллин сол алғашқы тақырыбы сол Мұрат Мөңкеұлының мұрасы. Бірақ түрлі себептермен бәлкім рұқсат бермеген шығар, бәлкім арман қарай жалғастыруға соған қажет деп таппаған шығар. Әйтеуір ол кісі кейін басқа тақырып алды, басқа тақырыптан ғылыми еңбектерін қорғады. Бірақ ол кісінің өз қолымен жазған жазбасы кейін табылды. Сонда ол мен Мұрат Мөңкеұлының тақырыбын алдым деп қолымен жазып көрсетеді. Бұл деген сөз сондай мықты әдебиет тұлғаларының бұл тақырыпқа қызығушылығы ертеректе байқалғанын көрсетеді. Біздің Түркістан автономиясында, ол кезде Ташкентте құрылған, Түркістан автономиясының орталығы Ташкент қаласы ғой. Сол жерде талап деген мәдени ағарту ұйымы болған. Халел Досмұхамедұлы, басқа да зиялылар. Ол жерде көп зиялылардың барлығы да, кезінде омбыда болған зиялылар да келген бәрі. Солар талаптың жанынан бүгінгі тілмен айтқан лектория, егер сол заманның тілімен айтсақ, жаңа шәкірттерін алған дәрістер оқытыла бастаған. Сол жерде де Мұраттың өмірі, шығармашылығы талданған. Бұл әрине Халел Досмұхамедұлының идеясы деп ойлаймыз. Халелдің енді бірнеше кітабында, жинақтарында Мұратқа байланысты дүниелер айтылады ғой. Бұның бәрі де алаш пен Мұрат кезеңінің, Мұраттың арман мүдден аңсарының арасындағы байланысты көрсетеді. Мұрат ақын толғау поэмаларына халық басына түскен ауыртпашылықты, жырларына ноғайлы жұртының аңыздарын арқау еткен. Оның алты ақынмен айтысы ғана сақталған.
Ал арна өрөңдөрүнүн дини бий болустарга каратып айтылган. Онун хаттарында жазылган окуудан кайткан жигитке эл не жазганы, бир доска деген үч өлөңү тойбастар жырларда бүгүнге жетти. Енді Мұраттың жырлары, жырларының ішінде әсіресе мынандай жырлар бар. Термелер. Термелер көп болды. Адам өмірі туралы, адамның байлардың қолының ашықтығы туралы, жігіттердің ерлігі туралы, қыздардың сұлулығы туралы. Жалпы адам өмірі бастан аяқ туғаннан өлгенге дейінгі адам өмірі туралы термелеп айтып берген. Сол мынандай термелердің бірінде мынандай өлең шығарған екен. Жерді көркем көрсеткен төбесі мен обасы. Көлді көркем көрсеткен қамысы мен қоғасы. Жайықты көркем көрсеткен жағалай өскен ағаш. Жігітті көркем көрсеткен тетелес өзінің ағасы. Ағаны көркем көрсеткен төрде тұрған бабасы. Бабаны көркем көрсеткен түлкішіктің жағасы. Әйелді көркем көрсеткен алдындағы баласы. Баланы көркем көрсеткен әкешесі сүйреткен мінез құлық санасы. Мені көрсеңіз, көрдіңіз бе? Қандай тамаша бір кесте түк-түк тұрсайды. Біз бұл толғаулардан сонау Алтын Орданың, сонау Ноғайлы дәуірінің жұрнақтарын көреміз. Олардың ішінде, бұл шығармалардың ішінде талай сол замандағы танымал кісілердің аттары бар. Асан Қайғы, Қазтуған, Телағыс, тағы-тағы кете береді. Солардың ат жөндері аталып, қайсының кім екендігі термеленіп, қайсы қай қоныста отырды дегендерде айтылып. Енді қазақтың тарихындағы, біздің ресми тарихтағы нәрсені мынау бір поэтикалық тарих сияқты қылып, сәйкес жерлерде болуы мүмкін, сәйкеспейтін жерлерде болуы мүмкін. Бірақ соның елдің шежіресін бір өлеңмен айтып берген бұл кісі сол толғауларының ішінде. Айтыс ақындары қашанда той думанының көркі болған. Арқалы ақындарға той бастар айтқызып, жаңа түскен келіннің бетін аштырған. Қалың елге даңқы жайылған мұрат та Атырау, Маңғыстау өңіріндегі тойлардың сәні болған. Ақынның бір сыпыра өлеңдері би болыстарды әжуалауға арналған. Соларды былай деп бейнелейді. Киім кисе жең жоқ, етегі барда бел жоқ, бармақ сияр жері жоқ. Қатпа болған түйедей, кейінгі болған биедей, ел биледі бір сампыс, екі бұты таралған. Бұл үлкен сатира. Бұл тілінің өткірлігі Мұраттың. Бір сампыс дегеннің өзі, екі бұты таралған деген сөздің өзі, бұрын біздің қазақ халқының киім киісіне жараспаған бір түрлі ел басқарған адамдардың бейнесін, көркін көрсетеді, бейнесін сұмырайлығын көрсетеді. Және қалыпты, қалқа қандай қиянат еткен осындай адам екен айта білген. Сондықтан да Мұраттың шығармашылығы біздің ұлттық тарихымыздың пайдасы деуіміз керек. Мұраттың ең бір керемет еңбегі мына Махамбеттің толғауларын жатқа айтқан. Мұраттың арқасында біздің заманымызға Махамбеттің жыр толғаулары жеткен. Біздің жаңағы тарихымыз, тағдырымыз, ұлы даламыз, ұлттық санамыз Мұрат Мөңкеұлының поэзиясында. Ең алғаш мұраттанушы Халел Досмұхамедов. Ол кісі 1924 жылы Ташкентте еңбек етіп жүрген жерінен еліне демалысқа келіп, сол Мұрат шығармаларын жақсы білетін жыраулыларды жинап, үш ай бойы жазып, содан кейін 1924 жылы Мұрат ақының сөздері дейтін кітап басып шығарды. Міне осы еңбегінің алғы сөзінде мынандай сөздер бар. Кімде кім қазақ тарихымен айналысқысы келсе, ол Мұрат сынды ақындардың шығармаларын айналып өте алмайды. Бұл сөзде үлкен мән бар. Неге десеңіз, Мұрат шығармаларында қазақтың ең кемінде 500 жылдық тарихы бар. Мұнда жаңа 150-ден аса жер су аттар, құдықтар аттар, 300-дей адамның аттары бар. Ал. Мұрат жөнінде мол мәлімет беретін естелік мұрын жыраудың әңгімелері. Ол Мұратпен Қоян жылының жұтынан кейін Сағыздың ар жағында Ащы көлде кездескен. Мұрат орта бойлы, қара сақалды кісі еді. 300-дің шежіресін арғы жерден бастап, сол күнгі қалпына шейін келтіріп айтатын еді. Мен Едіге жырын Мұраттан бірнеше рет естідім. Мұрат мен көрген ақындардың ішіндегі ең күштісі еді дейді мұрын жырау.
Енді Мұрат Мөңкелдің тілінің шеберлігіне тоқталдық негізінен. Енді Мұрат өзі ұстаз болған дедік қой, мұрын жырауға. Мына 40-тың 40 батырын үйреткен. Сонда таңның атысы, күннің батысы бірнеше күн қатарынан жыры таусылмайды екен дейді. Оның мынау жырлары, мысалы Қаз туған деген жыры, Қарасай ғази деген жырлары, бәрі ол өзінің шығарған жырлары. Кімнің? Мұраттың. Ал енді бүкіл халық аузынан үйренген жырларының бәрін осы мұрын жырау соны күні-түні айтып таусылмайтын көрінеді. Менің ұстазым осы Мұрат деп есептейді. Мұрат Мөңкеұлы мұрын жырауға 14 батырдың жырын үйреткен. Өзіндік жыршылық дәстүрі қалыптасқан Мұрат Мөңкеұлы шәкірттеріне эпостық жырларды жаттатқызып, сөз өнеріне баулыған. Мұрат Мөңкеұлы етікші, орақшы екен. Орақты беліне байнап алып, шөпті шапқан кезде, сонда 40-ның 40 батырын бірнеше сан алуан мақамдармен жырлайды екен. Сонда бала мұрын жырау осы Мұрат Мөңкеұлының аузынан үйренген. Бұл ежелден бері біздің қазақтың жырауларында осындай жыршылықта, ақындықта, композиторлықта өнер бәрі бір адам басында болған. Айтыскерлікте дегендей. Мінекей осындай қазақ әдебиетінде Мұрат Мөңкеұлының орны бөлек. Қазақ әдебиетінде 3-5 орны бар. Мұратты осындай тарихи жыршы ретінде бағалауымыз керек. Жырау ретінде бағалауымыз керек, суыр сарма ақын ретінде бағалауымыз керек. Және ақын жыраулардың ішінде тілі өте көркем, жоғары дәрежеде шығарған көркем тілді ақын ретінде бағалауымыз керек. Қажым Жұмалиев 1943 жылы шыққан Қазақ әдебиеті атты оқулығында Мұрат 30 жасына дейін сүр бойдақ боп ел аралап, айтысқа түсіп, өлең айтумен болады. 30-дан асқан кезде үйленеді. Бірақ өлең шығару, ел аралап айтысқа түсу әдетін үйленгеннен кейін де тастамайды. Мұраттан 2 бала қалған. Оның бір баласы Гурьев облысы Қызылқоға ауданында деп жазды. Ал орталық ғылыми кітапхананың қолжазба қорында 32 жасында Есен Берш Иман дегеннің Науша деген қызына үйленеді. Мұраттан Дәулетқали, Сары, Сүндетқали деген 3 ұл, Сәбиля деген қыз туады деген дерек бар. Мұраттың ұлы екі баласы болған Сары деген жылы ертерек қайтыс болып кеткен. Сосын Дәулетқали деген жылда ақын. Сол Дәулетқалиға қарындасы болып келетін Көсекқа Қуаш қызы деген Индер ауданында тұрды. Сол кісімен кездестік. Ол Дәулетқалиді көрген, Мұраттың баласын. Соның үйіне барған, жалпы Дәулетқалида шопаны тұрған адам енді өзі үлкейіңкіреп, сол мына Көсекқа апамыз барғанда аға деп сол күйі нашар болған ғой үйінің. Әйтеуір үйінен бір шай ішпей кеткен. Мұраттың баласы Дәулетқали Мұратұлы да ақын болған кезінде. Ол кісі де сол Ащысай өңірінде туған. Жалпы Дәулетқалидің өлеңдері кешегі заманда әсіресе соғыс кезінде, соғыстан кейінгі кезеңдерде көбірек шыққан. Ол өзі жаңағы жазып шықпаған. Ауызша айтады. Ауызша айтқан біреулер жазып алу керек өзінің ойында жүрген заттарды. Сөйтіп Дәулетқали үлкен ақындық деңгейге қосылатын адам, көп сөзі жазылмай қалып қойған. Мұрат Мөңкеұлы 1906 жылы Индер ауданының Өрлік ауылында 63 жасында қайтыс болған. Күрес пен қайшылыққа толы күрделі кезеңде өмір сүрген, замана зарын төгіп, озбырлыққа қарсы үн қатқан Мұрат Мөңкеұлының туындылары еліміздің әдеби мұралары қатарында ғасырдан ғасырға жете бермек.